Қалдарыңызға сәлеметсіздер. Қалайсыздар? Менің арнама қош келдіңдер және де арнаға да қош келдіңіздер. Бүгінгі бізде тағы да бір сочный видео. Искон атты серверге обзор жасайтын боламыз. Қалай кіруді, бәрін үйрететін боламын, достар. Міне, осындай скин таңдап аласыздар и сосын настройкаға кіресіздер. Кірмей тартып, кастомныйға басып, разделиться, ойбай, ойбай, кеттім. Профильге кіріп, атыңызды, бәріңізді қойып шығасыздар. Сосын іште профиль дегенді, ойбай, бұл емес екен жеке. Қазір күтіңіздер, тауып алайын мен жеке. Сіздер нем қатты отырса, ренжімеңіздер. Қазір кішкене бүйтіп қосып қоямыз, қосып қоямыз, достар. А, ойбай, в общем, мына жаққа аттарыңызды жазасыздар и сосын шығасыздар, играть басасыздар, мынаны басасыздар да, осы нені теріп алыңыздар. Имя сервера Искон, адрес сервера 94 156 117 115, араларына точка точка қойып шығасыздар и порты солай тұра береді. Сохранить басамыз. Бұл менде сохранить етіп тұр. И неге кіреміз, достар? Осылай кіргеннен кейін, достар, кіргеннен кейін, қазір менде загрузка жүріп жатыр, иә. Міне, осылай сіздер де шығасыздар. Мына жақтан любой кодыңызды жазасыздар и сосын міне, іште бұл несі, бүйтіп отырасыздар, осылай отырасыздар и сосын осы жаққа келіп, бір нәрсе отырасыздар, мына бір нәрсе істейсіздер. Бұл жақтың серверінің, бұл жақтан сатып аласыздар нелерді. Міне, осындай. Сосын міне, іште кірген бетте Искон сервер туралы сұрағың болса, WhatsApp немесе Telegram, ВК арқылы қойсаңыздар болады. Telegram, ВК Дәулет официал. Бұл жақтың біздің несіміз, создателіміз Дәулет деген бала бір. WhatsApp, міне, мынандай оқып алыңыздар өздеріңіз. Сервер Telegram Искон сервер, Telegram игроктар группасы деген осындай. Осы командаларды оқып алыңыздар, сіздерге қатты керек болады. Және де ол жақта фермер деген бар. Куплю блок сена по 300 дейді, содан сатып аласыздар. Және мына жақта, так, мынау не ол, мынау не екенін білмеймін. Бұл несі, достар, аты не жақта жер, достар? Арнаға тіркеліңіздер, лайк басамыз. Және де Искон қазақша выживание сервері, Телеграм канал Искон гейм сервер командасы. В общем, достар, Дәулет қазір отыр. Тездетіп кіріп, қазір осы кіріп, не істесеңіздер де болады, сатып аласыздар. Бірақ Дәулет қазір шығып кетті. Міне, осындай әдемі жасалған бұның спавны. Спавн енді айта алмаймын, өте кереметтей спавн десек те болады. Ал мынау оң жаққа барғаннан кейін іште азып тұр, тоже жаңағы сияқты донат. Қараңыздар, достар, чатқа қазір, күтіңіздер, мынаны басайын. Ой, тоқтаңыздар, мынаны басайын. Сосын қараңыздар, донат деп жазамын. Қараңыздар, Искон бір, қараңыздар, чатты қараймыз қазір. Ой, басылмай жатыр. Искон бір 200 теңге, Искон екі 500 теңге, Искон үш 1000 теңге, Искон төрт 2000, Искон бес 5000. Квен, квен мен королева қыздарға тегін. Так, донаттар навсегда болады, сондықтан алып алыңыздар. Бұл жақта гриф сервері, яғни гриф етесіздер дегендей ғой. Ай, так, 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 енді мына жерде тағы да бар. Бұл жақ ең әдемілердің ең әдемісінің әдемісі. Міне, тоже әр жерге жазып кеткен осылай. Міне, төбеден қараймыз спавнын. Міне, ей, мынаған мән бермеңіздер, білмеймін не екенін, бұлар өздерінікі деймін да. Казланд деп жазып тұр. Баяғыда Казланд болған шығар енді, білмеймін. Дата шыққаннан кейін не приват па, ойбай, дата шыққаннан кейін не шығар. Ответ не істеп кетесіздер өздеріңіз. Гриф алаңы болып кетеді осындай. Енді біздің неміз Искон атты серверінің спавны. Ой, не екенін білмеймін енді. Сондықтан арнаға тіркелеміз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Тоже менің де арнама тіркеліңіздер. Үшін видеодан қарағандай, міне, біздің серверде тыңдағаныңызға рахмет деп тұр. Міне, get start, get start деп жазасыздар. Міне, үстін бассаңыздар, өздері арылып кетеді. Сервер командалар, үйлену, marry. Мен чатты қазір сіздерге көрсетейін. Міне, приват, reg help, клан s help дейді, бонус заттар алу, бонус, үйлену, marry, донат, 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 password, взлом, хак, фактор, stats деген басасыздар, аккаунтты қорғау, ак, рандом телепортация, РТП, басқа адамның қасына шығу, грейв, магазин, шоу, супер яблоко, apple, экономика, денфо, донат кейс, сатып алу, проект, железный сет, ирон бір. В общем, осындай, достар, осындай командалар бар екен біздің Искон атты серверде. Сондықтан біз кіреміз және де Искон атты серверде обзор жасап, өздеріңізге қалаған, өздеріңізге ютуберканы создательден сұрап істесеңіздер болады. Жолды сындырған адамға қарғыс атсын. Жолды сындырмаймыз енді. Достар, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Фейк трош, фейк трош, Искон үш ютубер, тиктокер дейді, адманей, чейзе, ТП, ТП ойыншы аты, чейзе биг, чейз норм, чейз мини. Достар, осылай қараңыздар, осы командаларды жазыңыздар дегендей ғой. Ішінде ашылмайды, өйткені баяғы приват десек те болады. Не екенін білмеймін енді. Достар, мына жақта қыздарыңызбен келіп үйленуге де болады. Иә, өздеріңізге арналған бір қызды таңдап аласыз. Ойбай, қайдағы баяғы. Достар, жай ғана кіріп и жүрмейсіздер, бұл жақта дос табасыздар. Иә, дос тауып, достармен клан ашып, кланды дамытып, кланмен бірге клан, тағы басқа кландар бар ғой, солармен соғыс ашып, солай жүрсеңдер болады. Сендерге осы бір күштілігі серверлерде, бұл әшейін жай ғана сервер емес, достарыңмен қызықты өткізу, достармен бірге болу үшін осылай. Достар, қазір мен сіздерге, міне, осындай грейв алаңы, міне, спавн осындай кішігірім. Енді бұны кішігірім деп айта алмаймын, енді бұны кім жасағанын өзім де білмеймін. Оны неден сұрау керек. Сондықтан арнаға тіркелеміз, лайк басамыз, комментарийға жазамыз, комментарияны жазуды ұмытып кетпейміз. Достар, міне, қазір бізде ойыншылар отыр, бізде бес ойыншы отыр, яғни одан менің и Нұрқаза деген біреу, и Феди дей ма, бір нәрсе, и Сигма Бой, и Ясин қызы, яғни бұл мен сияқты ютубер үшін. Сондықтан менің арнама тіркеліп, лайктарыңды басып кетуді ұмытпаңыздар. Міне, осылай қарап алыңыздар. Міне, қарап аламыз. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де мен сендермен болғанмен Искон атты сервер и Флоди. Давайте, всем пока пока, чао.